Жасанды интеллектпен өз әніңді жаз. Sound арқылы 1 минутта музыка. Сәлем, достар! Бүгін сіздерге Sound AI арқылы қалай өз әніңізді 1 минутта жазуға болатынын көрсетемін. Ешқандай микрофон, студия не музыкалық білім қажет емес. Ол үшін браузерге Sound AI деп жазасыз. Sound AI, Googleға Sound AI деп жазғаннан кейін кіру немесе тіркелу батырмасы арқылы Google аккаунтпен тегін кіруге болады. Кіруіңіз 1 минутта дайын болады. Енді ең қызық бөлігі — промпт жолын жазамыз. Ол араға «Қазақша махаббат әні, баяу темп, нәзік вокал, этно-поп стиль» деп жазамыз, яғни Create батырмасын басамыз. Ал міне, сіздің әніңіз дайын болды. Вокал, әуен, аранжировка — бәрін AI-дың жұмысымен. Басқа стильде жасап көргіңіз келсе, сипаттаманы өзгертіңіз: қазақша рэп, заманауи би, жігерлі дауыс. Яғни Sound AI бәрін өзі жасайды. Міне, достар, осылайша Sound AI арқылы өз әніңізді оңай жасай аламыз. Видео пайдалы болса, лайк басып, жазылып кетіңіз. Келесі видеода басқа да ән жазу бағдарламаларын көрсетеміз.